Ассаламу алейкум, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді сатылымға шығаруға болатын тефтелиларды дайындайтын боламыз. Қыздар, видеоны соңына дейін көреміз. Ол жерде мен 1 килограмм фарштан қанша тефтели шығатынын және қаншаға сатуға болатынын бәрін сіздерге айтатын боламын. Қыздар, менің каналыма подписация етіп, лайк басып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаймыз. Мен өз каналымда полуфабрикаттардың манты, самса, чебурекилардың рецебін салатын боламын. 1 килограмм фаршқа 1 килограмм пияз қосатын боламыз. Бірақ пиязды қыздар өлшегенде оны сыртын ашымай өлшейміз. Сосын 1 килограмм фаршқа барлық жерде біз 1 ас қасық тұз және жарты ас қасық бұрыш салатын боламыз. Тефтелиларымызды осылай таразыға өлшеп дайындайтын боламыз. Граммовкалары бірдей болу керек. Сол кезде біздің тефтелиларымыз біркелкі әдем болып шығады. Мен бұл жерде 50 мен 55 грамм аралығында тефтелиларды жасадым. Егер де сіздердің қолдарыңыз жабысатындай болса, онда 1 пиалаға су құйып алып, қолдарыңызды сулап, осылай дайындасаңыздар да болады. Жалпы мен бұл видеода 700 грамм тефтелиден менде 700 грамм фарштан менде 27 штук тефтели шығыпты. Және граммын айта кететін болсам, 1-1 шыққан граммы 700 грамм фарштан 1400 грамм тефтели шығыпты. Егерде сіздер 1 килограмм фарш қолдансаңыздар, сіздерде жобамен 2 килограмм тефтели шығады, қыздар. Міндетті түрде осыларды жасап, сатылымға шығарсаңыздар, өте сондай сұранысқа ие полуфабрикаттар қазір. Осыларды енді дайындалған тефтелиларды морозилке қатыратын боламыз. Қазіргі нарықта Шымкент қаласында 1 килограмм тефтелилардың құны 3,5 мың теңге екен. Сіздер сонда 1-1 көретін болып тұрсыздар. Өте жақсы бизнес идея. Міндетті түрде мен рецептімен дайындап көріңіздер. Өте дәмді, сондай ұялмай сатуға болатын тефтелилар шығады.